Сәлем, ей, ей, сәлем, достар! Бүгін біз мына Талман Ран дейтін ойынды ойнайтын боламыз. Мен оның жартысын ойнап қойдым, міне. Видеоны бастап ұмытып кеттім. Мен түсірейін жатқан бойда шамалы уже бірдеме шақырып қалды. Далаға шығып, бірдеме істеп, бірдеме істеп білдім, бірдеме істеп, бірдеме істеп деппін ғой. Сол, әйтеуір, бірдеме істеп білдім. Ой, не болып кетті? Бірдеме істеп, бірдеме істеп, әйтеуір, осындай бірдеме істеп білдім. Неше жаздым, достар? Бірдеме істеп деп неше жаздым? Комментарий жазыңыздаршы. Енді мен осындай ойын ойнайтын боламын. Сол үшін мен әдейі видео түсіруді ұмытып кеттім, өйткені менде видео түсіретінді это мобилден ұзаққа это қоспай тұрсаң, онда ол жоғалып кетеді. Солай жоғалып кетті. Видео түсірмейтін шығармын, көзіме елестеп кеткен шығар деп ойладым да, түсірмей қалып едім. Сол менде көзіме елестемепті. Ал кеттік. Басып қойдым. Той жай жүреді енді, достар. Иә, маған, мен оны көргенмін, дұрыстайын деп едім, дұрыстай алмадым, өйткені бұда настройка дейтін жоқ. Иә, сол үшін. О, мен бот, ботсықпын. О, дәумін. Ботсық емеспін, мен дәумін. О, мыналар қарынмен қуатамын ғой, қарынмен қуатамын мына төртеуін. Бірақ қарынсыз ақ ортадан өтіп кетемін ғой. Давай, мә сендерге! Қарынсыз ақ құлатамын мен сендерді. Көрдіңдер ма мені? Маған ешкім қарсы шығып көрмеген. Сол үшін сендер де қарсы шыға алмайсыңдар. Үшеуін бөліп тастайды, ол әрине жаман. Төртеуін бөліп тастайды. Мен вообще мал болып қалған ғой. Сіздерге айтқан жоқпын. Төртеуін бөліп тастаса, мал болып қалған, үшеуін бөліп тастаса, нормально болады. Давай, той, достар, неге осындай реклама ұстап қалады? Достар, қараңыздаршы, шыныма тиіп тұр мына ойын.